Бүгін біз қоғам келісім қызметкерлерімен Жыңғылды ауылына қарасты Таушатқалының ішіне келіп, бұлақтың көзін ашып жатырмыз. Бұл бүгінгі атқарылған шара Ақсақалдар кеңесінің жоспарына сай жасалып жатқан шара. Осы шара аясында осы жердегі тау ішіндегі қалған қалдықтарды тұрмыстық жинап, қапқа салып міне қазір тұрмыз. Бізбен бірге осы шараға қатынасқан барлық осы қоғамдық келісім мемлекеттік мекемесінің қызметкерлеріне және Жыңғылды ауылының әкімі Жұбанов Сағынышқа алғысым шексіз. Себебі біз табиғатты аяласақ, біз болашақта қалатын ұрпағымызға жақсы өнеге көрсете отырып, осы табиғаттың сақталып қалуына өз үлесімізді қосатынымызға мен кәмілдімін. Көктем келді, тазалық күніне байланысты әр жерде осыны тазалықта жүретін болса, біздің еліміздің де табиғатымыздың да көркі өсе береді. Бізге деген басқа елден туристердің келуіне де қызығушылық тудырады. Сондықтан баршаңызды табиғатты аялап, елімізге қонақтардың келуіне, туристердің келуіне жағдай жасайық деген